Ең төменгі жалақыны белгілеу рәсімінде әр саланың ерекшелігі ескерілуі тиіс. Бұл орайда тиісті заң жобасын талқылау кезінде дифференциалды әдіске көшу жағын ойластыруға жеттейді мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин. Ассалаумалейкум, құрметті көрермен. Бұл парламент бағдарламасы. Хабарымызға назар аударайық. Қазақстан ең төменгі жалақыны белгілеу рәсімін әлемдік стандарттарға сәйкестендірмек. Бұған міндеттейтін Халықаралық Еңбек Ұйымының 26-шы конвенциясына ратификациялау жөніндегі заң жобасын мәжіліс талқылады. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова ұлттық заңдарымыз конвенция шарттарына қайшы емес дейді. Десе де бұл құжатты қабылдау еліміздің имиджіне оң әсер ететініне сенімді. Конвенцияны ратификациялаудың қажеттілігі мемлекет басшысының үстіміздегі жылғы халыққа жолдауында Қазақстанның анағұрлым дамыған 30 елдің қатарына ену жағдайында жалпы экономикалық стандарттарды енгізу туралы тапсырмасын іске асырумен байланысты болып отыр. Көрсетілген негіздемелер конвенцияны ратификациялау Қазақстанның халықаралық нормаларды сақтауға және орындауға ықыласты екенін және қызметкерлер үшін ең төмен жалақыны белгілеу рәсімін жасау жөніндегі халықаралық Еңбек ұйымы принциптерін іске асыруға дайын екенін растайды. Конвенцияны ратификациялаудың басты мақсаты еңбек қарым-қатынастарындағы ең алдымен адам құқықтарының қорғалуы болып табылады. Және де конвенцияның ең негізгі нормасы ол айлық жалақының ең төменгі мөлшері, ең төменгі күнкөріс мөлшерінен кем болмау талабын сақтаулығына арналады. Республикалық бюджеттік комиссия еліміздегі ең төмен жалақыны жыл сайын белгілеп отыратынын жасырын емес. Алайда депутаттар оны анықтауда нақты тәсілді енгізуді ұсынды. Мәселе Мұхтар Тінекеев әр саланың ерекшелігін ескере отырып, аз жалақы мөлшерін белгілеу қажетін айтады. Әріптесім палата төрағасы да қолдап шықты. Нұрлан Нығматулин әсіресе жұмысы аса қауіпті мамандықтарға қатысты дифференциалды тәсілді енгізу маңызды екенін атап өтті. Группа депутатов нашего мәжілісі Депутаттар тобы бастамашы болған ең төменгі әлеуметтік стандарттар туралы заң жобасын ілеспе заңнамалық құжаттармен талқылау кезінде бізге бүгінгі айтылып отырған ең төменгі стандарттар туралы, ең төменгі жалақын белгілеу, әсіресе айрықша еңбек жағдайымен сипатталатын мамандықтарға қатысты мәселелерді де есепке алуымыз керек шығар. Өйткені біздің азаматтарымыздың өмір сүруіне, еңбек етуіне қолайлы әлеуметтік базис дегеніміздің өзі осы емес пе? Ең төменгі жалақыны қалай анықтау және оның анықтамасы қалай болатындығы жөнінде осы халықаралық еңбек ұйымының 131-ші конвенциясы бар. Біз осы 26-шы конвенцияны белгілегеннен кейін сол конвенцияны ратификацияға сіздердің алдарыңызға алып келеміз. Бірақ бүгінгі таңда біздің еңбек кодексімізде ең төменгі жалақының мөлшері анықталып берілген. Десе де министр салалар бойынша арнайы зерттеу жүргізіліп, ең төменгі жалақыны белгілеудің 4 тәсілі әзірленгенін мәлімдеді. Енді бұл тетіктер үкімет жанындағы жұмыс тобында пысықталып, сосын қоғамдық талқыға түспек. Ал депутаттар заң жобасын бірауыздан қолдап мақұлдады. Жұмабек Ташеновтың келер жылы өтетін 100 жылдық мерейтойын республикалық деңгейде лайықты атап өту қажет. Мәжіліс депутаты Жамбыл Ахметбеков үкімет басшысына осындай өтініш жасады. Мемлекет қайраткері 60-шы жылдары Қазақстанның жоғарғы кеңесін және үкіметін басқарып, еліміздің экономикалық әлеуметтік дамуына қомақты үлес қосты. Әсіресе 5 облысымызды Ресейге қосуды жоспарлаған Хрущевтің құйтырқы әрекетіне батыл тосқауыл болып, республикамыздың аумақтық тұтастығын сақтап қалғаны баршаға аян. Жұмабек Ташеновтың бұл әрекеті халықтың ұлттық рухын оятатын ерлік оқиға болды. Осы оқиғадан кейін ол жоғары лауазымды қызметінен алынып, облыстық басшы деңгейіне дейін төмендетілді. Өзі бақылауда жүрсе де батыр қайраткер, рухын сүрмет ғылыммен айналысты және халқы үшін адал қызмет етіп зейнеткерлікке шықты. Ташеновке қазақ жері мен халқы үшін жасаған ерлігі мен еңбегіне ұрпақтары мәңгілік қарыздар. Міне сондықтан да халық жүрегінде сақталған абзал жанының жарқын бейнесін, есімін, ерлігін жаңғыртып отырып, бүгінгі ұрпақтың парызы деп білеміз. Осымен біздің бағдарламамызға бөлген уақыт аяқталды. Егер сіздер заң шығару саласындағы жаңалықтар жайлы дер кезінде біліп отырғыңыз келсе, күн сайын эфирге шығатын парламент бағдарламасын жібере алмаңыздар. Аман, сау болыңыздар.